балалардың емізігі жас аналардың сөмкесінде жүретін күнделікті қолданыстағы затқа айналғалы қашан. Кіп кішкентай дүние болғанымен бала денсаулығына қатысты мәселеде ұсақ түйек жоқ. Сондықтан бүгін біз балалар емізігін таңдау мен қолдану қағидаларын мамандармен бірге талқылайтын боламыз. Ортодонт Аруна Сәрсенбай қызы және балалар дүкенінің сатушысы кеңесшісі Гүлзат Қар Жаубай қызы. Қош келдіңіздер. Ана мен бала бағдарламасы бүгін емізік таңдаудың түрлерін, оның жолдарын, қалай таңдаймыз деген көп деген сауалдарға сіздерден жауап алатын боламыз. Сонымен балаға емізік таңдағанда не нәрсеге мән береміз? Сіз ортодонт маманы ретінде қандай кеңес бересіз жас аналарға? Жаңа туылған балаларда сору рефлексі қатты дамыған болады. Сондықтан да баланы осы рефлексті қанағаттандыру үшін, яғни тыныштандыру үшін балаға емізікті беру жөн деп есептеймін. Yeah. Бірақ та емізікті таңдаған кезде мен ортодонт маманы ретінде ортодонттық емізіктерді таңдаған жөн деп. Ол қандай емізік сонда? Міне, неше түрі тұр алдымызда? Yeah. Көрсетейікші. Мысалға. Дәл осы ортодонттық емізік деп есептеледі. Бұның пішіні жалпақ және қиғаш болып есептеледі. Бұл бұны емген кезде баланың тілі белгілі бір қалыпта орналасу керек. Яғни төменгі жағы алдыға шығып тұрады. Дәл осылай бала анасының құрсағын емеді. Иә, қараңыздаршы, міне өте мұқият назар аударсаңыздар екен, яғни маман, ортодонт маманның кеңесі бойынша түрлі емзіктің түрі көп қой, домалақ, ұзынша, қысқаша келген. Соның, яғни сіз осы түрін дұрыс деп кеңес беремін. Жақсы. Бұл болашақта баланың бет жақ жүйесінің төменгі жағының өсуіне, тіс емінің қалыптасуына өте жақсы әсер тигізеді деп ойлаймын. Ал егер бала ол біз ұсынған емізікті ембей қойған жағдайда, керісінше жаңадай дөңгелек, кәдімгі өзіміздің баяғы ескі ертедегі емізіктер бар ғой. Сол түрін көбіне алып жатады да, мынау соңғы шыққан әртүрлі дизайнмен шыққан осы емізіктерді мен өз қызым осы енді біз 5 айдамыз алмай қойды. Сондай жағдайда не істеу керек? Ондай жағдайда баланы анасы өзінің омырауымен көбірек емізу керек деп есептеймін. Яғни емізік бермей қоюға болады дейсіз ғой, иә? Сіз сатушы ретінде сапасына тоқталсаңыз, қалай білеміз, қайсы жақсы, қайсы жаман, түрі көп, сатылымда өте көп емізік. Жас ана, не нәрсеге мән беру керек? Жас аналардың сұранысқа иесі қайсы көбірек екенін бірінші білгісі келеді. Сол кезде біздің айтатын кеңесіміз, қазіргі уақыттарда бұлардың түрлері көп, шыны тәрізді, пластик тәрізді. Яғни бұлардың тек материалына қарамай, сапасына да және де баланың қалай тез дағдыланып кетуіне, үйренуіне негізгі жағдайына қарай кеңес бере аламыз. Ол кезде бізде мысалы шыны тәрізді, ол 120 градусқа дейін, яғни электрожылытқыш пешінде жылтуға мүмкіндігі бар. Яғни бұны стерилизация жасаған кезінде ыстық суға жарылып кетпеуіне мүмкіндігі жақсы дайындалған шыны тәрізді бөтелке деп атаймыз. Келесі бұл пластик тәрізді, бұны ешқандай зияндығы жоқ. Негізі бөтелкелердің біздер таңдаған кезінде емізігіне байланысты айталамыз. Мына мысалы, мына жердегі тұрған емізіктердің барлығы силиконды деп кеңес берсек, екінші латексті. Яғни балалардың бізде кейбірі табиғи латексті жақсы алады, емізіктерді де сол күйінде айтып кете аламыз, мынандай табиғи күйіндегі латекстік емізікті. Сол сияқты формасына назар аударайықшы, мінекей мынау бір жинақы сондай сопақша келген, ал мынау кәдімгідей көлемі жалпақ. Міне осы екі форманың, мысалға біз алайық айлық бөпенің емізігін алайықшы, 5-6 айлық бөпеге қайсысы осының дұрыс тиімді? Негізі ең бірінші мынау анасының омырауына да қарау керек.
бутылкин тандаган кезиндеги емиздигине, эгерде жалпактау және узынша болып келгенне байланысты, одан кейін ең бірінші біздер кеңес беретініміз, ол узынша болып келген, өйткені көмекейіне астыңғы жақтарының жақсы дамуына. Қысқа емес, узындауын кейіз беріңіз. Міне, сіздерден сатып алғаннан кейін бутылкені үйде кәдімгі қайнатып, қайнатып, яғни қайнатқан кезінде бірінші ішін тазалап, жай сумен жуу аламыз. Одан кейін таза бутылкені ыстық суға 2 минутқа батып тұратындай етіп қайнату керек. Жақсылап тұрып қайнатып, содан кейін барып қолданысқа пайдаланамыз. Сол сияқты емізік жерге түсіп кеткен кезде көп аналар аузына салып балаға беріп жатады. Бұл өте үлкен қате негіз, дұрыс емес бұл. Өйткені ауыз қуыста негізгі көп микробтар жиналатын. Мен дұрыс айтып тұрмын ба? Маман ретінде. Осыған жас аналар үлкен мән беріңіздерші. Мінекей экранда да бізде көрсетіп тұр. Яғни емізікке кәдімгідей бұл ауыз ему арқылы баланың асқазанына, жан дүниесіне, жаңағыдай ішкі ағзасына түсетін түрлі микробтардың барлығысы осыдан туындайды. Яғни тазалығына көп мән беру керек. Сондықтан да қосымша мынандай цепочкаларды қолдану керек деп есептеймін. Жақсы. Содан кейін міне жақсылап сатып алдық. Қайнаттық, бала қолданып жүр, сосын қанша уақыттан кейін қайтадан жаңағыдай стерилді жағдайларды біз қайтадан қайнату жұмыстарын қанша уақыттан кейін жасауымыз керек? Бір апта, 10 күн, әлде бір айда бір рет жете ме? Қолданып болғаннан кейін негізгі күнделікті шайып отырып тазарту негізі қарастырылған. Ол одан кейінгі негізі стерилизация жұмысы жаңағыдай 2 минут, 3 минутқа дейін қайнату жұмысы 2-3 күннің арасында одан ары қарай ұзартпай қайнатып отыру керек. Достар, өте мұқият болайық. Қолданысқа алған бөтелкелерді араға бір апта 10 күн салып емес, 2-3 күн сайын бұрқыратып, қайнаған суға салып, стерилдеу керек. Сол кезде ол баланың гигиенасы, таза асты адалынан ішудің бірден бір жолы. Біз барлық ата-аналарға бір түсініксіз болып жүрген сұрақтарға жауап алдық деп ойлаймыз. Сол сияқты мынандай түрлері. Бұл ниблер деп аталады. Ниблер. Яғни бұны біз қолданамыз. Баланың астыңғы жағы жетіліп болғаннан кейін, 6 айдан кейін қолдануға болады. Яғни дәм сезу мүшелері жақсы дамуына. Яғни бұған өсімдіктердің, көкөністердің бөлшектерін саламыз. Яғни көкөністер болса, оны қайнатып барып, дәмін сезу үшін кескіндеп, ниблердің ішіне саламыз. Ниблердің негізі екі түрі бар. Бұны силиконды қазір қолыңызға ұстап тұрғаныңыз. Одан кейінгі материалды, яғни торлармен арқылы дайындалған. Бұның ең жақсысы негізі силиконды түрі деп аталады. Осы түрі силиконды. Яғни бұған біз түрлі алма, жеміс, көкөністерді салу арқылы осылай жауып, баланың қолына беретін болсақ, сорып ол бала нағыз дәруменге толы, жаңағы жемістердің дәмін татуға мүмкіндік алады. Бала еміздікті неше жасқа дейін ему керек? 3 жасқа дейін бала еміздіктен бас тарту керек. Бұл бағана айтқандай, сору рефлексінің қанағаттандыру үшін ғана берілетін нәрсе. Бала өскен сайын бұл рефлекс бәсеңдеу керек. Болашақта дұрыс сөйлеу үшін де, бет жағының тістемін дұрыс қалыптасу үшін еміздіктен ертерек арылу керек деп ойлаймын. Жақсы. Аруна Гүлзат, сіздерге тағы да ана мен бала бағдарламасының атынан рахметімізді айтамыз. Жас аналар өзіне керекті көптеген сауалға жауап алды деп сенеміз. Ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық.